қазақстанда жаңа квази-мемлекеттік сектор субъектілерін құруға тыйым салынды мораторий 2027 жылға дейін болады мақсат бәсекелестікті қорғау және монополияға жол бермеу дегенмен заңсыз иемденген активтерді мемлекетке қайтару туралы заңды орындау үшін және президент тапсырмасын орындауға қажет болған ерекше жағдайларда мұндай компаниялар құруға рұқсат беріледі бұған дейін сенат отырсында жоғары аудиторлық палата төрағасы әлихан квази мемлекеттік сектор субектлері 2023 жылы республикалық бюджеттен бір бүтін онан 2 триллион теңгеге жуық қаржалып, 383 миллиард жүз ер миллиард игермеді деп айтқан еді